2022 жыл ел үшін ірі саяси маңызды оқиғалармен есте қалмақ. Тарихи маңызы зор шараның бірі кезектен тыс президент сайлауы болды. 20 қарашада қазақстандықтар алдағы 7 жыл бойы ел тізгінін ұстайтын көшбасшыны сайлады. Саяси науқан барысында парламенттегі 3 партия мен ірі ұйымдар бір коалицияға бірігіп ортақ кандидат ұсынды. Сайлауды ұйымдастыру мен өткізу жұмысына белсенді араласқандар марапатталды. Батыс Қазақстан облысында коалиция құрамында 600-ден астам адам болды. Олар Батыс Қазақстандықтарға кезектен тыс президент сайлауына түскен кандидаттың сайлау алды бағдарламасын түсіндірді. Коалиция мүшелері саяси науқанда үгіт-насихат жұмыстарын жүргізді. Белсенді жастар саяси науқанда жеңіске жеткен президент Қасым-Жомарт Тоқаев пен штаб басшысы Ерлан Қошановтың алғыс хатымен марапатталды. Ең басты маңыздылығы бұл белсенді коалиция қатарында штабтардың мүшелері, облыстық штабтар, аудандық штабтардың мүшелері белсенді үгіт-насихат жұмысына қатысқан азаматтарды марапаттау рәсіміне жиналып отырмыз. Бұл ел президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың алғыс хаттары. Осы тап осындай шаралар біздің барлық аудандарда, қалада, елді мекендерде өтетін болады.